Достық үйінде аналар кенесін ұйымдастырумен мәдениетті ана, мәдениетті ұлт, ұлттық жобасы аясында отбасы тәрбие іргетасы атты облыстық фестиваль бастау алды. Жоба аясында әр демалыс күндері қаламыздың мектептері қатысып, салт-дәстүрімізді дәріптейді. Кезекті өткен шараны біздің тілшіміз тамашалап қайтты. Яда не көрсең, ұшқанда соны ілерсін, дейді дана халқымыз. Өскелең ұрпақ үшін ұмыт болып қайта жанданған салт дәстүрімізді дәріптеуісін аналар кеңесі қолға алған. Талбестен бұл қасиетті бойына сіңіре білген ұрпақ ұлтымыздың асыл ғұрыптарын ұмытпасы сөзсіз. Әр сенбі күндері қаламыздың мектептері мен ата-аналары бірлесіп, атадан қалған мұраны насихаттайды. Енді бірінен бір асқан. Енді қайсына қалай баға берерімізді білмейміз. Барлығы да жоғары бағада, себебі шын көңілдерменен. Бізде өзі қойылған шартымыз атана, ұстаз, шәкірттері. Солар бірігіп, сосын бірінікін бірі қайталамайды. Мысалы, осы жолы салт-дәстүрдің қыз ұзатуды біреуі жасса, оны екінші рет жасалынбайды. Сондықтан барлық ұмыт қалған салт-дәстүрді осы фестивальменен жыл аяғына дейін өткізіп, қарашада қорытынды жасайық деп отырмыз. Бұл күні қатысушылар есік ашар, құлақ тесу, қыз ұзату, шолпы тағу дәстүрін көрсетті. Шолпы ұлттық әшекей ғана емес, қыз баласының бойжеткенін білдіретін рәміз. Ал ботақаным, мына шашыңа шашпау таққаным, дұрыс жүрсін деп, бойын әдемі үлкен қыз болып, мына омыртқаның барлығы дұрыс болу үшін, сол үшін бұл әдемілікке және шашының өсуіне несін тигізеді осылай. Жарай ма ботам? Үлкен азамат қыз болды. Ал темір жолшылар ауылынан келген нөмір 46-шы мектеп ұжымы құлақ тесу салтын көрсетті. Аналармен, әжелермен енді қосылып, бүгін біз іс-шара қатысып жатырмыз, өз салт-дәстүрімізді көрсетеміз. Жалпы осы жобаның мақсаты ұмыт болған жалпы біздің қазақ халқымыздың қандай салт-дәстүрі бар, соның бәрін көрсетуге. Мектебімізде қанша мектеп бар, әр ай сайын 5-6 мектептен бөліп тастады. Сол ай сайын біз өз салт-дәстүрімізді көрсетеміз. Бізге құлақ тесу салт-дәстүрі бұйырды. Отбасы тәрбие іргетасы фестиваліне Мәшһүр Жүсіп атындағы, Мұзафар Әлімбаев атындағы мектеп, нөмір 30-шы, 46-шы және Қанат Даржұман атындағы ұлттық жаңғыру мектебінің оқушылары қатысты. Фестиваль қараша айына дейін жалғасады. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.